қазақ айтады, ат шаба ма, бап шаба ма дейді. Или бақ шаба ма дейді. Сол айтпақшы, бағымыз кеспей тұр. Әйтпесе атымызда бәрі жақсы болып тұр еді. Енді алдында тұрып жақсы келе жатыр едік. Енді сәтсіздік болып, бүгін бір атымыздың аяғы жаңа тышқанның ініне түсіп кетіп құлап, аяғын қайырып алып, содан атымыз ақсап, сөйтіп енді сәтсіздік болып қалды. Енді әйтпесе жақсақ өнер көрсетіп не қылып едік. Енді бұл спорт болғаннан кейін, бәйгі болғаннан кейін енді ондай дүниелер болып жатады. Бір адам өмір бақи чемпион бола бермейді, олимпийский чемпион бола бермейді, даже ат тұрмақ адамның өзі. Сондықтан бұл енді спорт болғаннан кейін дұрыс түсінеді деп ойлаймын. Жетісулықтар да, басқа да шамамыз келгенше өнерімізді көрсеттік, шамамыз келгенше дайындалып келдік, командамызбен жақсы жұмыс істедік деп өзім ойлаймын. Бірақ енді сәтсіздік болып, осындай атымыздың аяғын зақымдап, жаңағы әйтпесе көрдіңіз ғой өзіңіз енді. Қаншама осы қырғыз командасының біреуін ұшырдық, Кабарда командасын ұшырдық, шыққаннан бастап, өзіңіз білесіз, солармен жарысумен талай адамға жол ашып кетіп деп айтсам. Түсінікті. Енді үздік келе жатқан Қырғызстан командасы. Бұл команда жайлы не айтасыз? Мықтылығы неде? Бірінші орынды алып кету әбден мүмкін бе? Менің ойымша қырғыз ағайындардың бірінші орын алып кету әбден мүмкін. Оларға жалғыз соперник Жетісу болатын, өзіңіз білесіз. Бірақ енді қырғыздың командасы да өте керемет өнер көрсетті. Нақты, дұрыс дайындалған. Жаңағы шабандоздарының бәрі ат үстінде өздерін қалай отыруды білетін сондай мықты команда. Екіншіден енді бұл енді өздеріңіз білесіз, ұлы дала жорығы деген, егер былтыр мысалға кабардинецтер ұтты, қалай мысалға барлық Ресей Федерациясы жорықтың не екенін, қазақтың жорығының не екенін білді емес па? Енді сол сияқты қырғыз ағайындар ұтса да не тұруда тұрған. Әбден лайық команда. Лайық команда, таза, әділ, өздері мықты келе жатыр. Ұлы дала жорығы біздегі нақты әділ проект, өте қазақтың нағыз жорығының адал, әділ болғанын мен қалаймын.